21-22 ақпан күндері Майқайын ауылына 460 текше метр су жеткізілді. Тұрғындарға су үзіліссіз берілуде. Екібастұз қалалық Горвода канал мекемесі ауыл тұрғындары сусыз қалмайтындығын айтты. 21-22 ақпан күндері Майқайын ауылына 460 текше метр су жеткізіліп, орташа есеппен тәулігіне 250 текше метр су пайдаланылған. Тұрғындарға су үзіліссіз берілуде. 22 ақпан күні түнде 180 текше метр су жеткізілді. 23 ақпан күні тағы да 180-200 текше метр су жеткізілу жоспарлануда. Екібастұз қалалық Горвода канал мекемесі ауылдықтар сусыз қалмайтындығын айтты. Работы ведутся по устранению повреждений. Апатты қалпына келтіру жұмыстары жалғасып жатыр. Бұл мақсатқа төтенше жағдай департаментінің мамандарымен қатар қала құраушы бірнеше кәсіпорында жұмылдырылды. Барлығы 90 адамнан тұратын 40 арнайы мамандандырылған техника жұмылдырылды. Төменгі температураға қарамастан жұмыс жоспары бойынша жүріп жатыр. Тұрғындар сусыз қалған жоқ. Барлық нысандар штаттық режимде жұмыс жасауда.